Şimkent'ten jola 240 деген осы болады деп Mercedes'ten жылдамдығын шектен асырып жіберген азамат жол апатына ұшырады. Қазір көлікте болғандардың қал жағдай қандай екенін, оқиғаның қай жерде қашан болғанын ешкім айта алмай отыр. Бірақ WhatsApp желісі арқылы тараған бұл видео мыңдаған адамды ойландырып тастады. Өйткені елімізде жылына 15 мың жол апаты ресми тіркеледі. Яғни әрбір жарты сағатта бір апат. Ал үш жағдайдың бірінде ғана ел полиция шақыратынын ескерсек, 10 минут сайын бір авария. Sonun köbe del osunday katta jürgünnün bulat. Бұл әуесқой түсірілімдегі жүргізушінің өзін жұртқа мақтан жеткен сәті. Күре жолдардың бірінде жүйткудің жаңа рекордын жасамақшы болған азамат алдыңғы көліктің сағатына 260 км жылдамдықта келе жатқанынан хабардар ете, одан оза берісте жол апатына түскенін анығын қарасыз. Елді шулатып үлгерген қорқынышты жазбадағы жүргізушінің қазіргі халінен әзірге хабар жоқ. Шымкент ауруханаларына да түспепті. Полицейлер болса Mercedes 240 автокөлігінің жылдамдықты асырып жол көлігі оқиғасын жасағанын, алайда полиция органдарына ешкім арызданбағанын, яғни облыс аумағында мұндай деректің әлі тіркелмегенін айтады. Роликте көрсетілген автокөліктің жүргізушісі іздестіруде, анықталған кезде автокөліктің жүргізушісі әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Мамандар біздегі жолдың сапасын айтпағанның өзінде аса қатты жылдамдық көлікті игере алмауға кеп соқтыратынын, 240 пен 260 дегеніңіз жүру былай тұрсын ойлауға болмайтын жылдамдық екенін айтады. Әр бір жағдайда керекті бір жері жұмыстан шығып қалуы да мүмкін себепсіз жағдаймен. Біріншіде барлығымыздың өзімізде сақтық сақтауымыз керек. Өзімізді біреулерді ойлауымыз керек болады ондай жерде. Полициядағылар жүргізушінің ұялы телефонға келіп түскен қоңырауға құлағына тосып сөйлескенде ғана оны жауаптылыққа тарту мүмкіндігін айтады. Ал егер де оны тасада ұстап сөйлесер болса, дәлелдеу қиын деп отыр. Ғаламтор беттерінде жарияланған көлік дәл осы аударылған Mercedes-тің өзі болуы мүмкін. Ол енді жоғары класты элиталық көліктен бір сәтте қоқыстағы металл сынығының күйіне түскен. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, Оңтүстік Қазақстан облысы.